Еліміз бойынша соңғы 4 айда 35 тонна есірткі тәркіленді. Бұл туралы республикада жүргізілген Көкнар 2016 жедел профилактикалық операциясының қорытындылау барысында мәлім болды. 4 ай ішінде 33 тонна марихуана, 110 келі гашиш, 52 келі героин саудаға түспек болған. Осыған қатысты полиция қызметкерлері шамамен 3500 қылмыстық факты тіркеген. Жыл сайын есірткі сату, контрабанда, шөп өсірумен айналысатындардың қатары көбейіп келеді. 2014 жылдың 4 айында 24 тонна есірткі тәркіленсе, биыл Көкнар 2016 операциясы барысында есірткінің 35 тоннасы тәркіленген. Бүгін біз Көкнар 2016 жедел алдын алу шараларын қорытындыладық. Операция 30 мамыр мен 31 қазан күндер аралығында жүрді. Көкнар 2016 біз үшін аса маңызды болып отыр. Біздің қаншалықты тиімді жұмыс атқарғанымызға байланысты республикадағы есірткіге қатысты жағдай реттеледі. Шара барысында 35 тоннадан астам есірткі таптық. Оның ішінде 122 келі героин, 230 келі гашиш бар. Қызылорда, Ақтөбе, Қарағанды және оңтүстік Қазақстан облыстарында есірткі тұқымдас өсімдіктерді заңсыз өсірудің 163 фактісі анықталған. Осылайша 20 гектардан астам 135 егін алқабы жойылған. Құқық қорғау органдары бұл аймақтарда есірткі өсетінін анықтап, 77 тонна үнді қара сорасын жойған. Оның құрамындағы есірткілік белсенді зат Шу өңірінде өсетін жабайы өсімдіктен 5 есе күшті. 4 айдың ішінде Көкнар 2016 операциясында 3300-ден аса есірткілік құқық бұзушылық тіркелді. Оның ішінде 1300 қылмыстың 681 фактісі сату, 60-ы контрабанда, 213-ы құрамында есірткі бар өсімдік өсіру және аса ірі көлемде сақтаудың 402 фактісі бар.